Бізде әкімдер мен министрларда саяси карьерасында мезгіл жоқ. Иә, дұрыс айтасыз. Бір осындай жоспар жасадым, 5 жылда мынандай деңгейге жеткізіп кетемін деген мақсат жоқ. Тек қана өрт сөндіріп, бір жыл отыруы мүмкін. Ұшарын жел біледі, қонатын сай біледі. Мен бұл жерде ары кетсе бір жыл отырамын, 2 жыл отырамын, 1-2 жыл шу шықпасыншы өзі деп министр да, әкім де сөйтіп отыратын сияқты көрінеді маған. Ол күдігіңіз өте орынды. Мына временщиктер дейді ғой. Мысалы, облысқа келетін әкімнің біз бір бағдарламасын білмейміз. Жалпы өзі Ақ жол партиясы негізі осы сайлау әділ болады, жаңағы осылай әр партияның өкілдерінен үкіметті құраймыз деген басында бір сондай үміттендіретін осындай бір уәделер болды ғой. Сол кезде біз айтқан едік: кез келген министр, кез келген әкім өз бағдарламасымен келу керек.